Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, қазақ тіл сабағымызды бастаймыз. 73-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы – негізгі және туынды зат есім. Сабақтың мақсаты – негізгі және туынды зат есімдерді анықтаймыз. 28-ші жаттығу балалар суреттер бойынша мәтін мазмұнын болжа. Демек, балалар, мәтінді оқы. Мүсін – бейнелеу өнерінің ерекше түрі. Мүсіншілер шығармасын әр түрлі материалдан жасайды. Мүсіндер ірі және шағын болып келеді. Ірі мүсіндерді қала көшелерінен, мұражайлардан көруге болады. Алматыда Абайға, Абылайханға, Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметоваға арналған ескерткіштер бар. Балалар, өзің тұратын жерде қандай мүсіндер бар, зерттеу жүргіземіз. Ол мүсіндер туралы деректер жина. Балалар мүсін өнерінің жетістіктерін дамығандықтарын кітаптағы фотолар арқылы көруге болады, ә, балалар? Мүсіндеме жасайтын адамды мүсінші деп атаймыз, балалар. Мысыр пирамидалары, балалар, бірінші суретте. Мысыр жерінде орналасқан ежелгі пирамидалар кешені. Пирамиданы 100 мың адам 20 жыл бойы салғандығы айтылады екен. Пирамидалардың салынуы құрылысы жөнінде айтылған пікірлер өте көп және сан алуан. Балалар, біз мен тұратын Алматы қаласында Мұхтар Әуезов атамыздың ескерткіші бар. Абай Құнанбай оның ескерткіші, Жамбыл Жабаев сияқты ұлы ақындарымыздың, балалар, ұлы үш бейіміз Қазбек би Төле би Әйтеке биге арналған әдемі ескерткіштеріміз бар екен, балалар. Бұл жерде балалар мәтіне негізгі және туынды зат есімдерді теріп жаз. Балалар. Бұл жерде балалар мүсін негізгі зат есім, мүсінші туынды зат есім, қала негізгі зат есім, мұражай негізгі зат есім, Алматы негізгі зат есім, Абай негізгі зат есім балалар, Абылай хан негізгі зат есім, Әлия Молдағұлова негізгі зат есім, Мәншүк Мәметова негізгі зат есім, ескерткіш туынды зат есім, шығарма туынды зат есім. Демек, ескерткіш сөзінде ескерт бұл туынды зат есім, етістіктен тудырып отыр, етістіктен құралып тұр түбірі, шығармада етістіктен құралып тұр балалар. Келесі 29-ші жаттығу Мерейдің ағасы балалар. Жандосқа жазған хатын оқы. Балалар, бұл жерде Мерейдің ағасы Жандосқа жазған хатын оқимыз, балалар. Бұл жерде балалар, құрметті аға, мен жазғы демалысымды жақсы өткізгім келеді. Сондықтан Астанаға баруды жоспарлап отырмын. Астанадағы ғимараттарды көрсем деймін. Екеуміз қаланы бірге аралаймыз. Кездескенше сау бол. Қарындасың Мерей. Балалар, қалай ойлайсың? Хат дұрыс жазылған ба? Әрине, хат дұрыс жазылмаған, балалар, иә? Нені өзгертіп, нені қосуға болады? Хат жазғанда мына нұсқаулықты басшылыққа алып жаз, балалар. Сәлеметсіз бе, аға? Халіңіз қалай? Жұмысыңыз жақсы жүріп жатыр ма? Алдымен амандасып алуымыз керек, иә, балалар? Аға, мен жазғы демалысымды қалада өткізім келеді. Сондықтан Астанаға баруды жоспарлап отырым деп, алдымен айту керек. Астанадағы ғимараттарды көрсем деймін. Аға, кездескенше сау болыңыз. Қарындасыңыз Мерей. Балалар, есіңде сақта, сәлемдесу сөзінің біреуге қаратып айтылуы. Өзің хат жазып отырған адамның хал жайын білу мақсатында сұрақтар қоямыз. Екінші, үшінші, өзің туралы әңгімелейсің. Соңғы қоштасу сөздері хат жазып отырған адамның аты жөнін жазамыз, балалар. Осы нұсқаулықты ала отырып, хат жазамыз, балалар. 30-ші жаттығу, балалар. Қайрат пен Гүлжан, балалар. Пілдің сурет салды. Суреттері әдемі ақ, бірақ олардың салғаны түрліше болып шықты. Суреттердің түрліше болу себебін дәлелдейміз, балалар.
Себебі Қайрат пен Гүлжан пілдің суретін салды. Суреттері тамаша, бірақ олардың суреттері әртүрлі болды. Себебі пілді екеуі екі жақтан бетіне қарап отырып салды. Пілдің барлық мүсінін емес, оларға қай жағы қарап тұрғанына байланысты салды. Балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар!